Атакен сауда көрме орталығының Креберс қақпасы қайта жөндеуден өтті. Алматының дамуы 2020 бағдарламасы аясында іске асырылған жоба әрі қарайда жалғасады. Шағын және орта кәсіптің орталығына айналмаға аумақта 20 нысан ашылады. Қазір аталған кешенде 3 түрлі жоба іске асырылып жатыр. Атакенттің символы жаңа кейіпке енді. Сауда көрме орталығының басты қақпасы күрделі жөндеуден өтіп, ресми түрде ашылды. Бұл Алматының даму 2020 бағдарламасына енген 53 гектарды құрайтын орталықтың алғашқы жаңа келбеті. Жоспар бойынша Атакент толықтай қайта жасақталады. Жыл соңына дейін балаларға арналған ойын алаңы, көп салалы спорт кешені, велосипед жолағы және жүгіру жолақтары жасалады. Видусы 3 проекта. Қазір Атакентте 3 жоба іске асырылуда. Қарқара сауда орталығын қайта жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ол келесі жылдың соңында аяқталады. Екіншісі жыл соңына дейін аяқталатын спорттық нысан және медициналық орталықтың құрылыс жұмыстары тағы бар. Атакентте тағы 20 шағын және орта кәсіп нысаны салынады. Оған қоса орталықтағы сауда алаңының көлемі 11 мың шаршы метрден 4 есеге 41,5 мың шаршы метрге дейін артады. Жоба бойынша 4 мың жаңа жұмыс орны ашылмақ. Бір айта кетерлік, Атакент сауда көрме орталығының қайта жөндеу жұмыстарына бюджеттен қаржы бөлінбеген. Қала қазынасынан берде ешқандай да қаражат шығып отқан жоқ, өйткені бүгінгі күнге осы біздің инвесторларымыз, біздің бүгінгі осы ғимараттың, осы парктің иелері өздері осындай ұсыныс білдіріп, сол жаңағына қаланың бағдарламасына өздерінің үлестерін қосып жатқан жағдай бар. Бүгінде аталған сауда көрме орталығының алды көлік тұрағына айналған. Бағдарлама аясында жасалған жоспар бойынша алаңның алды көлік тұрағы болмайды. Жүргіншілерге арналған алаңға айналады. Аршын Кемелжан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.